адаммын. Сондықтан Меркіде де жұмыс істедім тұрмысқа шыққаннан кейін. Қазіргі таңда жаңағы 20 жыл бұрын мен осы жүйелі бизнесқа келген екенмін. Жақсы компанияларда жұмыс істедім. Енді мына компанияның тамаша табыс көзі қандай екен деп көрген уақытта мен енді таң қалдым. Бұрынғы компанияларға қараған уақытта өте тамаша компания екен, соған мен таң қалдым. Неужели осындай тамаша өнімдері бар, осындай тамаша табыс көзіне шығуға болады деп. Сондықтан бүгінгі таңда ең жомарт маркетинг жоспары бар, үлкен табысқа шығуға болатын компания осы екен. Мен көрген, өйткені мен сіздерге бұрын бухгалтер болсам, сетевик ретінде 20 жыл болды серіктеп жүргеніме. Сондықтан біздің жаңадан келген серіктестер, бүгін келдіңіздер ма, бүгіннен бастап табыс таба аласыздар. Көп компанияларда ондай жоқ. Бүгін сіздер келдіңіздер, бүгін табыс таба аласыздар. Басқа компанияларға қараған уақытта 15-20 есе табыс көзі бар. Ал енді көшбасшыларда, бізде көшбасшыларда бар. Лидерлер деп айтып жатамыз ғой, лидерлер басқа компанияларға қараған уақытта 5 есе, 10 есе табыс көзі өте жоғары. Басқа компаниялар мысалы автобонус деп жатады да. Сондықтан мен қазір ондай компанияларға қарамаймын, өйткені кредитке кіргізеді. Ал біздің компанияда лайфстайл бонус, өмірлік бонус, өміріңді жақсар, кредиттен құтыл, автомобильді, пәтерді кредиттерін бәрін нақты ақшалайға істетіп, бізге 20 есе көбірек берді. Сондықтан қазір мен сіздерге маркетинг жоспарымен таныса берейін, ал сіздер іштей бақылап қарап отырсаңыздар болады. Енді